Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қоржандағы әлемдік экономика және саясат институтында Экспо 2017 жасыл экономиканың келешегі атты конференция өтті. Сарапшылар, қоғам қайраткерлер және саясаткерлер мамандандырылған көрменің алғашқы нәтижелерін талқылап, әлемдегі жасыл технологиялардың болашағына қатысты ойларын ортаға салды. Астана көрмесі ең алдымен Қазақстан экономикасына қосқан мультипликативті әсеріне назар аудартты. Елорда бюджетіне қызмет көрсету саласынан түскен салықтың 1,2 есе өскені кәсіпкерлік субъектілер санының 10%-ға көбейгені де айтылды. Әлемде 1 миллиардтан астам адам энергия тапшылығын көріп отыр. Екіншіден, жалпы әлемдік экономиканың өсуі көп энергияны қажет етеді. Халықаралық энергетикалық агенттік болжамдарына сүйенсек, 2040 жылға қарай осы энергия ресурстарына деген сұраныс 30%-ға артады екен. Үшіншіден, әлемде жалпы қазіргі уақытта энергияға деген қажеттілік ол мұнай, газ және көмір сияқты дәстүрлі энергияның көздерінен қанағаттандырылады. Ал энергияның балама көздерінің үлесі қазіргі уақытта бар болған 20%-ды ғана құрайды. Осыған байланысты әлем елдері қазір жасыл экономикаға көшуді көшу жолында.